Не болып кетті? Мына жер бәрі жарылып кеткен ғой. Ё-моё, чё за фиг мынау? Ё-моё, не болды? Мына жер бәрі жарылып кеткен ғой. Ё-моё! Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Сейф Майн. Йо, достар, мен және мына мирда келе жатсам, үстіме без понятия бомбалар түсіп кетті. Мен білем, бұны бәрін істеген ана мутант зомбилер. Апокалипсис болады деп айттым ғой, иә, достар. В общем, мен сол ауылдан қашып кеткен болатынмын, өйткені мен оларға қарсы тұра алмайтынын білдім да, кетіп қалдым. Енді сол зомбилар менің артымнан қалмай жүр. Ё-моё, достар, айтпақшы, осындай скин алып алған болатын. Ё, не істеймін, достар? Блин, маған тез қару жарақ немесе қорғанатын заттар керек. Блин, достар, ана қараңдар, анда үй тұр. Кеттік, кет, давай, жүгір, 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 кеттік. Ё, мына удача ғой, достар, удача ғой, большая удача. Базар жоқ, достар, үй тауып алдым. Ана жақта да үй тұр. Базар жоқ. Крик, опа! Ема, мынау жестко ғой. Наковальный, верстак, печь, сундук. Қа, достар, ішіне шығып көрейікші, не бар мына жерде? Ана жер пустой ғой. Жарайды. В общем, достар, йо, достар, мынау маған как раз керек нәрсе ғой. Міне, қорғанатын, короче, блоктар и ловушкаға керек лава, паутина. Ё-моё, достар, мынау броня, автомат, анау мынау как раз керек нәрсе. Достар, бәрін алып аламыз, бәрін аламыз, бәрі керек. Тез, тез алып алу керек қазір, зомбилар келгенше. Олар келсе, мә, мен біттім ғой. Ё, всё, достар, мен бітемін ғой. Ё, достар, повезло деген осы ғой. Базар жоқ. Қа, достар, мыналарын айырып қойып алайын. Қылыш, миниган. Ё-моё, даже миниган бар ғой, достар. Базар нет қой. АК, АКМ, о, АК 47 ғой, қайдағы АКМ? Ё, пипец қой, пипец қой. Базар жоқ, достар. Всё, достар, дала қараңғы болып кетті. Менде төсек жоқ, мен қалай ұйықтаймын? Жарайды, достар, мен бір амалын табамын қазір. Мә, не істеймін енді? Ёкалымны. Всё, достар, жақсы болды бар ғой, негізі тауып алдым мына. Енді всё, ертең таң шықсын, күн атсын, сосын үйді қорғай бастайтын боламын. Короче, достар, үйді қорғай бастамаса, әйтпесе болмайды ғой, болмайды ғой әйтпесе. Базарым нет қой. О, достар, в общем, күн шықты. Ё, анда даже зомбилар қаптап жүр. Базар жоқ. А, достар, бірінші үйдің сыртын қорғауынан бастайық, одан кейін ловушкаларды тағы да істейміз. Ё, ё, ё-моё, мынау не? Лазер пистоль дейді, лазер пистоль дейді. Е, ема, мынауың жестко атады ғой. Всё, достар, бұларды қолданбайын пока, мына жерге қойып қояйын. Қазір алма, анау мынау, пока мыналарды алу керек. Ё, ема, мына қылышты қараңдар, огненный меч. Короче, не ғой, мындай огненный ғой, түсіндіңдер ғой да, достар? О, міне, достар, железный блоктан, в общем, енді обороняться ету керек. Всё, үш блок высотамен істеу керек қой, короче. Әйтпесе блоктар жетпей қалса, сосын обсидианмен бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп істей саламыз. В общем, ё, ё. Киркам да жоқ қой. Достар, мен ресурсым көп болды жаңа. Мына жер жай просто ана ауылдан қашып кеттім да, осы жаққа келгем, жай жүргем, бір кезде бірдеңе құлай түсті ме. Ё-моё, жаңа ғана есім жидым ғой. Базар жоқ. Мынау сынбайды енді. Бір сағат тұрасың ғой. О, қашан сынады, е? Сынасың ба сен вообще? Ё-моё, не істеймін енді? Анау сынбайды. Мына сундукқа кирка салып қойса болады ғой. Қуады, осы үйді кім салды? Тупой салыпты ғой. Йо, кирка салып қойма, хотя бы тұра берсінші, кетші. Бір блок жалко емес қой. В общем, достар, қазір мынаны салып тастаймын. Крышасын жаппап, үстінен бомба түсіп өлемін ғой мен. В общем, мына тез-тез мынаны салып тастау керек, түн болғанша. Тез түнге дейін салу керек, әйтпесе. Әйтсе болмайды ғой. Мен конкретно жеп қояды қазір мутант зомбилар, в общем, зомбилар әскер келсе, ё, мынау мен уже біреу атып жатыр. Кім? Чё за фигня? А, ё, айттым ғой, достар, уже мутант скелет жүр. Ема! Достар, ё-май, достар. Көрдіңдер ма? Мә! Мен қайдан шықтым? Білмеймін ғой даже. Қайда барам енді? Ё, кылымыны. Мә! В общем, достар, мутант зомбилардан қорғануды жалғастыратын боламыз. Бағана мутант скелеттен өліп қалдым. Енді, достар, қазір мен кеттім, қайтадан қорғайтын болам өз үйімді. Қазір, достар, қазір. В общем, достар, о, міне мен бағана қару жарақтарым. Қазір бірінші нені да, үйдің сыртын қорғау керек. Содан кейін барып, нететін боламыз, короче. Қазір. В общем, содан кейін, достар, содан кейін бәрін қайтадан жасайтын боламыз. Қазір, достар. Қазір. Все, достар, короче, енді қазір мен қазір, достар, мынаны сындырып тастаймыз. В общем, достар, енді қазір үйімізді ана зомбилардан, короче, қорғайтын боламыз. 3 блок выше жасайық. Қазір. 1, 2, 3. 3 блокда, достар, үшін былай осылай жасаймыз. Қазір мына бүкіл жағына істеп тастайын. Достар, қазір мынаны істейміз. Осылай, осылай. 1, 2, ойбай, 3 болмай қалды ғой. В общем, достар, қазір былай, былай, и мына жерге, да, походу. А, нет. Блин, қалай? Мен что-то ұқпай қалдым. В общем, достар, міне 1, 2, 3 и былай. Міне 1, 2, 3 и былай. Все, түсіндім. 3, Мына жаққа 1, 2, 3 и былай. 3, 1, 2, 3. Все. Ой, мынау теріс болып қалды ғой енді. Мынау 3. 1, 2, 3. Ой. 1, 2, 3, былай. Мына екеуі, ну, как бы бірдей. А мынау неге теріс? 1, 2, 3, былай, а или былай ма? Ой, о, теріс істеп қойдым ғой. Қазір, достар, мына түн болғанша дейтін тез, тез, тез бәрін істей қою керек. Міне, 1, 1, 2, 3 и былай да. Иә, енді дұрыс. Міне, 3 и енді обсидианмен. Мынау жетпейді ғой. Ой, мен бәрін түсіп істеу керек па? Кетші, бүйтіп істей берейін, иә. Ой, мынау қойылмайтын жерге қойылып қалды ғой. Босайсың сай. Сынып жатыр. Все, сынды. Енді теріс қоймауға тырысу керек. Әйтпесе обсидианды сындыру біздің көп уақытымызды алады. Сондықтан аккуратно и тез-тез нету керек. Достар, видеоға жай ғана қарап отырмай, видеоға лайк басып отырыңыздар. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Қазір, достар, мен дейтін қазір үйді тез-тез тез қоямын. Қазір мына жерге істейміз, мына жерге бүйтеміз да, бүйтеміз да. В общем, мына жерге, о, а, дұрыс, есікке проход қалдырып кетейік. Шығамыз ғой енді сыртқа. В общем, достар, қазір, ойбай, обсидиан бітіп қалды. Ана үйден де, ё, тауып алдым қайта обороналарды, маған керекті. Ё, сол жақсы болды негізі бар ғой, достар. Ол болмаса, мә, мен өлуші едім конкретно. Ана мутанттар мені тауып, почтаны шығарушы еді. Ё, қайта жақсы болды. Все, достар, қазір кішкене қалды, міне, осы артыңғы стенкасы ғана. Все, одан кейін бітті. Мен 100%, 100% демей ақ қояйын, ну, примерно 80% мен защитадамын и қару жарақпен бір 20%, в общем, 100% ғой, достар. Прикинь, екі стак ровно жетті ғой маған. В общем, достар, қазір бізге енді есік керек. Мына есікті ала салайық, бұл есік бәрі керек жоқ. Бұл темір есікті біз одан да мына жерге қойған дұрыс, өйткені мына үйге бәрі бәрібір ғой. Достар, енді түн болғанын күтетін боламыз. Одан кейін, түн болғаннан кейін біз дейтін, о, мен ұмытып кеттім, қару жарақты сал, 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 мыналарды сал. А, жоқ, достар, мен ловушкаларды ұмытып кеттім ғой. Достар, мен қазір ловушка жасайтын болам, қараңдар. Ой, не істеп тастадым мен? Қазір, достар, паутинаны аламыз, сосын лава алып аламыз. Все, болды, достар, кеттік. Біз примерно лаваларды үйден бір екі блок алыс қылдырамын. Мен үйдің алдын ғана қорғаймын, арт жағын, жан жағын қорғау бар ғой, неохота. Өйткені менде қару жарақ бар, мен сондықтан қорықпаймын бәрібір. Мен примерно забордан бір, екі, үш, үш блокта. Все, достар, мына жақты сындырамыз, сындырамыз, сындырамыз. Вот, міне, бір, екі и үш. Все, достар, енді лаваны құямыз, екінші лаваны құямыз, тағы да құямыз. Мына жерде лаваларды аламыз, алып аламыз. Қазір лава кетсін. Мына жерге құямыз біреуін и біреуін мына жерге құя саламыз, достар. Мен осы, ойбай, өзім жанып кеттім ғой, ё. Все, өш, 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 өшсей. Достар, пойдет, жарайды. Мына жерден лава аламыз, мына жерге құямыз. Одан кейін Алма. Мына жерден лава аламыз да, мына жер құя салайық. Мына жерден құя салайық. Мә, лава жетпей қалды ғой. Oldu. Йо, достар, уже біреу ұрып жатыр, қашу керек. Мә, достар, мен тамақ алуға ұмытып кеттім. Достар, енді тағы біраз тосамыз, уже түн болды. Одан кейін бізге мутант зомбилер, в общем, зомбилардың әскері келетін болады. Түнде емес, келесі таңда келеді. В общем, достар, видеоны күтіңдер. Қазір мен сіздерге көп тосытқызбай, тез сол олар келген уақытта видеоны қоса қалатын болады. Мә, достар, қараңдар, түн өтті. Мен дейтін зомбилармен шайқастым, короче, и бір зомби қалды, міне, мутант зомби. И біз шайқастық, и в общем, мынандай көп нәрсе болды. И одан кейін міне, заттардың бәрі түсіп қалды, мен өліп қалдым, и заттардың бәрі жанып кетті. Мен үйім қасын қорған лаваның бәрі мына жерге құйылды да, ойбай, тез-тез бар заттардың бәрін жинау керек та. Тез-тез тез жинап, қаш. Қаштық, достар, қашу керек, қашу керек. Жарайды, қашпай қал. Шайқасасың ба? Мутант қайда? А, әне тұрсың ғой да? Мә, мен миниганды алған жоқпын әне. Тез миниганды алып аламыз. Қаш. Ары қарай қашу керек, қашу керек. Одан ары қарай тұру керек. А, әне тұр. Қазір мен оны атып тастаймын ғой. Атып тастаймын мен қазір ананы. Всё, бітті. Бір миниганмен ананың шаруасын шешіп тастаймын ғой. Басына көздеймін да, миын шашып жіберемін қазір. Мә, мәса. Всё, бітті, достар. Біз дейтін мутант зомбилерді жеңдік. Юху! Мутант зомбилердің быт-шытын шығардық. Достар, өлтіріп тастадық оларды. Всё, болды, достар. Міне, достар, мен сендерге бірдеңе көрсетемін. Міне, мынау дейтін мынандай мутант зомбилерден шығады. Міне, мынау Халк Хаммер. Халктың типа балтасы деген сөз. Міне, ема да, достар. Мынаны қараңдар, по диагонали ғой мынау. Мынау типа урон береді мынау. Бір мобты кездестірсем, қазір көрсетемін, достар, сендерге. Қазір көрсетемін. Достар, көп затым лаваға жанып кетті. Йо, а, жоқ, ана заттар жатыр ғой. Қазір алып алайық, ал, о, мына жерде бірдеңе жатыр. Мынау менің киімдерім ба? О, киіп алайық бар киімдер. О, міне. Ну, гнилая плоть, анау тағы хаммер. В общем, кеттік, достар, шығу керек мына жерден. Шығу керек, шығып кетеміз. Кеттік, шығып кетеміз. Всё, шығып кетеміз. В общем, достар, бүгін міне осындай видео болды. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Егер сіздерге осы видео ұнаған болса, видеоға лайк басып, осы видеоның астынан комментарий жазып, менің арнама міндетті түрде тіркеліп кетіңдер. Сіздермен бірге болған мен, Сейф Майн. Сау болыңыздар. Пока-пока.